Ғылым деген ол күнделікті өмірді біздер қазір әлемдік ғылымды тұтынушы ретінде ғана қалып отырмыз да. Біз шешім қабылдаған кезде де, басқа кезде де біз сырттың кейсін аламыз да, бірақ өзіміздің ішкі ерекшелігімізді зерттемейміз. Оған ешқандай мән бермейміз. Негізінде бұл жерде ғылымның рөлі, ғылымда мәселе бар, мынандай локалды мәселе және глобалды мәселе деген бар, иә. Бірінші, локалды мәселені шешіп алмай жатып, глобалды мәселе туралы айту ақымақтық болады да. Біздерде бағанағы сол салық кодексін айтып жатырық, жаңа уақыт белдеуін өзгертуді айтып жатырық қой. Бұл жерде нақты зерттелу керек еді. Осы жерде нақты ғалымдар қатысу керек еді да. Ол бір 3-4 метрика мысалы үшін, метрикаларын қара, факторларын қара да, соны зерттеп көріп, мынаның қайсысы оптималды деп оның алтын ортасын табу керек еді да. Бұл жерде жаңағы сіздің ойыңыз маған негізінде ұнамаса да, бірақ формулировка ұнады, бізге ғылым керек емес деп та. Сіз нақты қазіргі біздің жаңағы жоғарыда отырған қаймақтарымыздың негізгі несін бердіңіз да, шын көзқарасында бұл жердеші. Мен сізге осы пікіріңіз үшін ризамын. Неге тұралап жатырық деген мәселедегі жауап осы. Олар айтады, бұл ғылым болмаса да біз қазіргідей өмір сүре береміз. Өмір сүре береміз, бірақ біздің өмір деңгейіміз қандай болады? Соған келісеміз бе, жоқ па? Егер осындай дәрежеде ары қарай 20-30 жыл жасауға келісетін болса, онда бір жөн. Жоқ, біздер алдыңғы қатарлы дамыған мемлекеттердің арасына кіруіміз керек. Стратегиямызда сондай не бар ғой, мақсат бар еді ғой. 30-қа, 50-ке деген. Егер сол мақсат қалған болса, қазір енді жаңа Қазақстанда қалды ма жоқ па білмеймін, оның шыны керек. Егер сол қалған болса, онда біз тікелей өзімізге шынайы ретінде айтуымыз керек. Бізге тек қана жаңағы формалды түрде ғылым бізге керек, білім бізге керек деп емес, ғылым керек болса, алдына талап қойды, тапсырыс берді, ақшасын берді.